Негизи кызыңызга да, балаңызга да айтканыңыз дурус. Кызыңызга да, балаңызга да айтканыңыз дурус. Асырап алу деген нәрсе бар болган олы нәрсе ол, жақсы нәрсе. Пайгамбарыбыз айтады, кимде-ким жетимге кепил болса, гарант болатын болса, жаннатта менімен булай турат деген пайгамбарыбыздын сөзү бар. Жаннатта менімен булай турат деп эки саусагын ашпаган, эки саусагын бир-бирине косуп көрсөткөн. Сондуктан жетимди асырап алу болган пана болуп, оған қанат болып, жайып жүру төбесінен, бұл үлкен нәрсе. Сосын ата-ана болу деген ол биологический ата-ана болу бір. Нағыз ата-ананың мейірімін төгу ол бөлек нәрсе. Мен қанша сондай адамдарды білемін. Өзінің туған ата-анасынан мейірім көрмеген. Бірақ асырап алған ата-анасы оны ешқашан ата-анасы басқа екенін білдіртпей, соншалықты мейірім төккен адамдарды білем. Алла сол кісілерді жайын жәннатта нетсін. Сол үшін айтатыным, мысалы бір кісі айтады ғой, мен дейді, өзімнің туған анама, туған әкеме қарыздармын деп ойламаймын дейді, өйткені мені туды, тастап кетті дейді. Мен дейді, ана пәленше деген, түгенше деген екі Құдайдың пендесіне қарыздармын. Екеуіне Құдай перзент бермесе де мені жетімімен барып асырап алды. Өмірі әкені, өмірі шешені іздеттірмей, екеуі маған екі жағымнан кәдімгі екі балапанын қорғаған құс сияқты қанатын жайып шырылдап табаныма кірген тікен маңдайыма кірсін деп мәпелеп өсірді. Мен қарыз болсам осы екеуіне қарызбын деген адамдарды қолдаймын. Расында да ата-ана болу деген ол жай ғана бала туу емес, оған бүкіл мейірімін төгіп, тура жолды көрсетіп, бүкіл алланың мейірімін көрсету болады. Сондықтан ол жетім асырап алу, оны ертең тойын жасап, оның анау-мынауының бәріне қолдау көрсету үлкен сауап.